Ақша әліппесі. Көмекке келеді ақша әліппесі. Егер білмесең не істеу керегін, байлығың мен досым ақша әліппесі. Қандай мықты робот! О, роботқа да, балмұздаққа да жетеді. Балам, сен балмұздақ қана алам деп едің ғой. Алаңдама, анашым, ақшам роботқа да жетеді. Ой, балам, сенің өзі шығының көп екен ғой. Біз екеуміз күш біріктіреміз. Ендігі жолымыз осы болады. Үй, саған не болды? Балам, сен не жасап жатырсың? Сынған ойыншықты лақтырып жіберейін деп тұрмын. Тұра тұр, қане, маған берші. Мынауың жап жаңа ойыншық қой. Бұны жөндеуге болады. Жөндеуге бола ма? Иә, тек бір-екі бұранда сатып алу керек. Рас па? Бір затты жөндеуге болатын болса, оны лақтырудың қажеті не? Сынған дүниені жөндей білу жақсы қасиет. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Сонда 20, 21. Ой, тағы санау керек болды ғой. Балам, не істеп отырсың? Ойыншығыма қажет бұранда сатып алатын ақшамды санап отырмын. Бірақ ол тағы сынып қалса қайтемін? Енді міне бар ақшамды санап отырмын. Балам, ақшаны қайдан, қалай алам деп уайымдамау үшін жақсы әдеттерді үйрену керек. Нақтырақ айтсақ, ақшаны ұқыпты ұстауды әдетке айналдыру керек. Мен саған бір мысал келтірейін. Мәселен, бағасы арзан, бірақ аса қажет емес заттарды сатып ала беру жақсы әдетке жатпайды. Жақсылап ойланып алмай, ақшаңды жұмсап жіберу де жаман әдет. Бір күн ғана өмір сүретіндей ақшаңды оңды-солды шашу да сенің қаржылық жағдайыңа кері әсер ететін жаман әдеттің бірі. Ақша пайда әкелмейді деп есептеу және ақшам аз деп уайымдай беру де жаман әдет. Өзің алайын деп тұрған заттың бағасын біліп, жақсылап ойлану, тауарды сатып аларда жеңілдікпен алуға тырысу, дүкендерде болып жатқан жеңілдіктер туралы алдын ала біліп отыру жақсы әдеттерге жатады. Сонымен қатар, не алып және оған қанша ақша төлеп жатқаныңа мән бер. Әрқашан ертеңгі күнге деп ақша жинап жүр. Жұмсаған ақшаңның есебін жүргізіп отыру да жақсы әдет. Осындай жақсы әдеттерді үйреніп алсаң, ақшаң да көп, өмір сүру де жеңіл болады. Сонда бұл тамақ ішер алдында қолды жуу сияқты әдет қой? Дұрыс айтасың, балам. Енді түсіндім. Мына жерде саған қажет бұрандалар бар. Ештеңе етпейді. Жөндеп аламыз.